Ассалаумағалейкум, патша көңілді көрермен. Бүгінгі қызықты дерек қазақ ұлтының тәуелсіздігі жолында құрбан болған ұлт қайраткері Мұстафа Шоқайдың өмірінен қызықты деректерді ұсынамыз. Мұстафа Шоқай 1890 жылы 25 желтоқсан күні сол кездегі Сырдария губерниясы Ақмешіт уезі Наршоқы ауылында дүниеге келген. Атасы Торғайдатқа Қоқан хандығында жоғарғы әскери шенге ие би болған адам. Торғайдатқа екі рет қажылыққа барған. Мұстафа Шоқай Ташкенттегі ерлер гимназиясы мен Санкт-Петербург университетінің заң факультетін аяқтаған. Орыс үкіметінің озбырлығын Мұстафа бала кезінде көрді. Ташкент гимназиясында білім алып жүргенде орыс баласына алтын медаль беріп, бала Мұстафаға күмісті берген. 12 жасар Мұстафа күмісті алудан бас тартқан. Осындай қоғамнан теперіш көрген Мұстафа саяси қызмет жолында да осы Ташкент қаласынан бастаған. 1917 жылы 21-26 шілдеде Орынборда өткен жалпы қазақ съезінде Әлихан мен Мұстафа кездесіп, қазақ елінің болашағын кеңінен талқылады. Байламды пікірлер арқылы өз уәждеріне сендірген Әлихан ақырында Мұстафаны алаш жағына шақырды. Жаңадан дүниеге келген алаш автономиясының құрамына кірген Мұстафа Алашорда үкіметінің сыртқы істер министрі болып тағайындалды. Мұстафа Шоқай бірнеше тілде еркін сөйлеп полиглот болған. Орыс, неміс, ағылшын, француз, түрік, өзбек тілдерін білген. Көптеген тілдерді білуіне байланысты Мұстафа Шоқайға Парижде, Лондонда, Стамбулда, Варшавада аналитикалық шолулар жасауға және баяндамалар жасауға мүмкіндік туды. Шетел басылымдарында саяси шолулар мен түркі әлеміне байланысты зерттеулерді жариялап отырған. Өмірінің бірнеше жылын өткізген Францияның Ножан-сюр-Марн қаласында Мұстафа Шоқайдың бюсті мен ескерткіш тақтасы орналасқан. Бұл ескерткіштерді Париждегі қазақ диаспорасы қолға алып жүзеге асырған. Алаш қайраткері Францияға 1921 жылы жазда әйелі Мария Шоқаймен бірге келген. Парижде өмір сүру өте қиын болғандықтан 1923 жылы әйелімен Париждің оңтүстігіндегі 15 километр қашықтықтағы Ножан-сюр-Марн қаласына көшіп келген. Ножан-сюр-Марн қаласындағы Мұстафа Шоқай ескерткішінің авторы мүсінші Амангелді Кененбай қазақ руханиятына алаштың төл перзенті Мұстафа Шоқайды таныстырған көрнекті ақын Дәстүр журналының бас редакторы Қасымхан Бегманов. Шоқайтануда көп саласы зерттеу жасап, шетел архивтерінен алғаш болып мұрағат деректерін жинақтаған ақын ағамыз. Көрнекті ақынның Мұстафа Шоқай жолымен деп аталатын екі томдық кітаптан тұратын айтулы еңбегі және деректі фильмі бар. Мұстафа Шоқай 1933 жылы 27 наурыз күні халықаралық істер жөніндегі Королевский институтының шақыруы бойынша Лондонда Кеңестер одағы және Шығыс Түркістан атты баяндама оқыған. Мұстафа Шоқай қайтыс болғаннан соң Мария Шоқай соғыс кезінде тұтқынға түсіп, Сталиннің жазалайтынын түсініп, Еуропадан қайтпай қалған Әлім Алмат атты қазақ баласын асырап алған. Әлім Алмат қазақтан шыққан тұңғыш скрипкашы. Мұстафа Шоқай туралы өкіл баласы Алмат алғаш рет Алматыдағы музыка училищесінде оқып жүргенде Әмре Қашаубаевтан естіген. Мұстафаны Мария Шоқай арқылы ғана таныған. Ұлт қайраткері алаш арысы Мұстафа Шоқайға туған жері Шиелі ауданында, Қызылорда қаласында, Маңғыстау облысының Форт Шевченко қаласында ескерткіш орнатылған. Саяси қайраткердің Маңғыстау жерінде де ізі жатыр. Теңіз жолы арқылы Бакуге өтерде жергілікті әкімшілікпен сөйлесіп, идеясын уағыздағаны сөзсіз. Екінші дүниежүзілік соғыс жылдары совет әскерлерінің біразы тұтқын ретінде ұсталып, Германия жеріндегі абақтыларға қамалды. Сол уақытта неміс жеріндегі совет әскерлерінің тұтқындарынан бірнеше легиондық отрядтар құрылды. Соның бірі Түркістан легионы.
Кейбір зерттеушілер Түркістан легионын құру Мұстафа Шоқай идеясы болып деп есептейді. Мұстафаның өкіл баласы Әлім Алматтың айтуынша, Түркістан легионы 1942 жылы құрылған. Мұстафа Шоқай 1941 жылы 27 желтоқсанда қайтыс болған. Соған қарағанда Мұстафа Шоқайдың Түркістан легионына мүлдем қатысы жоқ. Әлім Алмат та Түркістан легионының мүшесі болған.